Судың да сұрауы бар. Әсіресе тіршілік нәрінің қадірін бағбандар жақсы біледі дейді шаруа қожалықтары. Бірақ арасында суды үнемдемейтіндері де кездеседі. Сондықтан бастауын Бартоғай су қоймасынан алатын Үлкен Алматы каналы енді суды егістік алқап көлемін егілетін егін түрін ескере отырып тіршілік нәрін бермек. Тек сонда ғана суды бәріне жеткізе аламыз деп отыр. Жоспарлы есептеу қыста басталады. Биыл шаруаларға тіршілік нәрі жетпеген рас па? Мәселеге су берушілер не дейді? Исмаил Тамазов ауыл шаруашылығы саласында жүргеніне биыл 35 жыл. Ол агроном қос бауырымен бірігіп 1994 жылы шағын шаруа қожалығын құрған. Бүгінде 100 гектардан аса аумаққа алма, бұршақ және картоп егеді. Биыл тіршілік нәріне тапшылық болғанымен шаруа қожалығы оны сезінбегенін айтады. Сөзінше жылдағыдай емін-еркін 1 миллион текше метрден аса су алған. Енді тағы да үнемдеу мақсатында тамшылап суғару әдісіне көшу жоспарында бар. Сусыз өмір болмайды. Каналдан біз 56% біздің табысымыз мына каналға байланысты. Неге десеңіз, су. Су деген өмір. Қиыншылық біз көрген жоқпыз. Канал айтқан шарттарын бәрін орындап отыр. Біз күзде ақшасын төлеп отырмыз. Бұл Қазақстан бойынша шаруалардың 70% жүгерінің жаңа тұқымымен қамтамасыз етіп отырған шаруа қожалығы. Олар жүгеріні будандастырып, әр өңірдің ауа райына бейімделген 17 жаңа сұрып шығарған. Шаруалар өнімді еңбекші Қазақ ауданында басаяғы 2900 гектар жерге егеді. Бағбанның айтуынша, әсіресе жүгері суды көп ішеді. Егер жеткілікті мөлшерде тіршілік нәрі болмаса, жақсы өнім алу мүмкін емес. Шаруа қожалығының басшысы тіршілік нәрін тікелей Бартоғай су қоймасынан алғандықтан әр текше метріне 33 тиын төлейді. Бірақ орта жолдан ауыл шаруашылығы кооперативтері қосылып, тіршілік нәрінің бағасын көтеріп жібереді екен. Ал оларды қадағалайтын ешкім жоқ. Рас, ол енді қуаңшылық, бил құрғақшылық болып отыр. Ол енді табиғаттың заңы. Бірақ біздің мына Үлкен Алматы арнасының ұжымының жақсы еңбегінің арқасында біз жақсы нәтижеге жетіп тұрмыз. Өйткені біздің жүгері Біз жүгерінің осы күнгі дейін арық пен суғарамыз. Оқсылар өздерінің ақшаларын қосады, шығындарын қосады. Онда су қымбаттайды. 2020 жылдың егістік кезеңінің басында Бартоғай су қоймасында 292 миллион текше метр су жиналған. Бірақ мамандар биыл сәуір мен шілде айларында судың көлемі азайып кеткенін айтады. Сондықтан шаруалар тамыз айында тіршілік нәрін кезекпен алуға мәжбүр болған. Бүгінгі күні олар толықтай сумен қамтамасыз етілді деп отыр. Негізі Бартоғай су қоймасының сыйымдылығы 320 миллион текше метрді құрайды. Биыл Үлкен Алматы каналына су әдеттегіден 212 миллион текше метрге аз келген. Сондықтан канал басшылығы шаруа қожалықтарына берілетін суармалы су көлемін нормаға сай кемітіпті. Мамандар су айналымын енгізуге мәжбүр болған. Әйтпесе Бартоғайда су әлдеқайшан таусылып қалар еді дейді. Шілде айында одан сайын су азая бастағаннан кейін су айналымы дейді, водоворот дейді. Осы біз тұрған жерде біз водоворот енгіздік. Яна 5 күн шелекпен Бартоғайға бердік, 5 күн баққа бердік, Үлкен Алматы каналына бердік. Ол негін береді? Ол яна 5 күнде бергенде біз максималдық су бердік оларға. Сол судың арқасында олар бір суарылым өткізді. Сонымен анау бәрі нелер, культуралар бәрі аман қалды. Айта кетейік, каналдың арнасы соңғы 25 жылда мүлде тазаланбаған екен. Биыл 212 шақырым құбыр тазаланды. Жадырау Маржан, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.